Ассалаумағалейкум достар, амансыздар ма? Сіздермен бірге Америка Құрама Штаттары Лос-Анджелес қаласынан қарапайым қазақтың баласы Жасұлан. Бүгінгі видео қызық болайын деп тұр достар. Ерекше толқып тұрмын, шыны керек. Аспаннан секіреміз. Самолетпен, парашютпен секіретін боламыз. Сондықтан да бірге болыңыздар, қызық болайын деп тұр бүгін. Мен өзім жалғыз емеспін, қасымызға жолдас достарымыздың бәрін ертіп алдық. Қонаққа Думан деген біздің бауырымыз да келді, Денверден. Өздеріңіз танып қалған шығарсыздар Думанды. Өткенгі шығарылымда толық сұхбатымыз шыққан болатын. Оны көрмеген болсаңыздар, видеоның астында сипаттамада сілтеме болады, соған өтіп толық сұхбатты тамашаласаңыздар болады. Неде болса қазір бізбен бірге көресіздер, қалай секіреміз, қандай сезімдер болады. Самолеттен жерге түскенше бізге тілеушіміз болыңыздар енді. Нұрзат бар мұнда. Нұрзат қалай, жалпы сезімдер қалай? Тамаша ғой, жер шарын басқа қырынан қарайды деп. Көз қараса сөйлеп өмірге деген. Негізі бұл скайдайвингпен секірген біршама өзіміздің таныстарымыз бар, достарымыз бар. Жалпы тәжірибе көрген жігіттер айтады енді, бұны өмірде бір рет көру керек деп айтады. Сол үшін көреміз енді өмірімізде бірінші рет қалай болатын. Думан, қалай ойлайсың өзің? Мен енді көңіл күйім толып тұр, шынын айтсам, excited. Жалпы мен өзім қатты биіктен қатты қорқамын. Бірақ та жігіттермен бірге жасақ айтқандықтан енді көңіл күй біраз орнында. Бірақ та жалпы көңіл күй толып тұр, керемет. Енді қатты қорқып тұрғым жоқ негізі. Бір ерекше бір болып тұр, іште бір ажаңына бір сондай болып тұр да, бір ерекше. Бір excited'тің ішінде бір қатты бір не болады ғой, сондай бір болып тұр. Толып бар, негізі қызық болайын деп тұр. Келдік достар. Адамдар көп екен. Аэродромға келдік. Мен бірнеше самолет, мына жерде біреуі тұр. Ар жақта біреуі тұр. Үлкендеу сәл. Ол жаққа бару керек қазір бізге. Қазір киімдерімізді дайындап ішке кіреміз. Кішкене қобалжу бар, шыны керек. Мойындау керек, қорқу да бар. Іште бірнеше сезім тулап жатқандай. Қараңыздар достар. Кәдімгі ауыл ғой. Қаладан бір 2 сағаттық жерге келдік негізі. Елді мекен. Қазір көкке ұшамыз, 15-20 минуттай көкке көтерілеміз де аспанда қалықтап бірге ұшатын боламыз. Негізі бұл бір спорттың түрі ғой. Адамдар әрдайым келіп секіреді, күнделікті айналысып жүрген кәсіби спортшылар бар. Мысалы мен алдын ала хабарласып білгем, арнайы инструкторлар секіріп жүрген нелерінде секіру тарихтарында 5000-6000 рет секірген инструкторлар бар. Сондықтан бұл қауіпсіздік жағынан қорқатын ештеңесі жоқ. Күнделікті секіріп жүргеннен кейін сенімді деуге болады. Парашюттар, мысалы қазір секіреміз, инструктормен бірге секіреміз ғой, тандеммен. Бірнеше парашют болады, яғни негізгі парашют болады инструкторда. Және де қосымша жаңағыдай бір жағдай болып қалған жағдайда қосымша тағы бір парашют болады. Сонда 2 парашют болады. Сондықтан да тақымдарыңызды қысып отырыңыздар, бізбен бірге. Ал кетті, бір самолет кетті мына жақта. Сезімдер қалай отыр? Бөлісе отырыңдар. Секіріп сағамыз.
Секіріп салам деп. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Тимур, сен секірдің, е? Бір рет секіргесің бұрын, е, әскерде? Біраз болды. Жақсы, көреміз енді қазір. Қалай болды? Қалай Ғабидолла? Жалпы мынандай қорқыныш сезім жоқ та. Сондай болса екен деп келіп едім, бірақ жоғары ашқан кейін көреміз енді. Мысалы, суыт қызық болып тұр да? Қысып па? Жоқ, қызық болып тұр. Қысып тұрған жоқ па? Жоқ, қысып тұрған жоқ. Қызық болып тұр. Жалпы жығылып кеткен неге? Сәттілік. Сізге сынау десең. Жігіттер, қалай? Бірінші поток кетті. Дайын осыңдар ма? Керемет. Сезімдер әртүрлі болып жатыр, бірақ Қандай сезім сипаттап жіберсең? сөзбен сипаттау қиындау, бірақ бұндай сезім мен ойымша әлі сезілген жоқ. Сөйткен бірінші рет ұшайын деп жатыр. Алла жолын салса, аман есен оралайық жерге. Берса. Акбар. Что там, брат? Қалай? Мощь қой, мощь. Дайынсың ба? Настрой ұрып тұр. Ұрып тұр ма? Секіріп қалай. Бірінші этаждан подвалға секірейін деп жатқандай болып отырмын. Ұзат. Тамаша. Қазір. Ренжітіп қалмасам кешіріңдер де. Біреу ашты парашютін. Екіншісі ашты. Жақсы, енді көріне бастады. Біздің жігіттер қуанды. Аман есен. Сәтті. Енді біздің кезек қазір. Көріп тұрсыздар ма, самолет қонуға шақ қалды. Қалай жігіттер? It was really good actually. It's totally different feeling. Everything is totally different. So excited actually. Ешің айтпаймыз, ұшпай қалады. Дайын болыңдар, өте жақсы feeling. What's up, guys? Welcome to Skyward. We are jumping out of a plane 13,000 feet up. You guys excited, nervous, scared? What's happening? What's running through your mind? Happy. All right, guys, have fun up there. Let's do this. Ал достар, секіруге кеттік. Дайын болыңыздар. Сәл қалды.
Керемет сезімдер, оны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан да рахмет сіздерге. Yeah. Awesome. How was it, guys? Көңіл күйлері қалай жігіттер? Мынау дегеннен сезім жеткізу мүмкін емес. Жүрек деген мына жерге келді ғой алтында. Жақсы, машалла. Сендердің жаңа студияда құлағандарынан бастап барлығын алдық. Қандай сезім барлықтары ұнады ма? Керемет. Міндетті түрде көру керек. Бұны өмірде бір рет болса да бұндай сезімді еш жерде ала алмайтын сияқтысыз. Мен білмеймін, басқа еш жақта көрмедім бұндай сезімді. Сондықтан да достар, барлықтарыңызға енді мүмкіндігінше өмірлеріңізде осындай мүмкіндік туып жатса, міндетті түрде қолданыңыздар. Мына қолымызға мынандай бір сертификаттан ұстатты. Енді келесі жолы өзіміз келіп секіре беруге болады десең, жоқ, оны өзіңіз келіп секіру үшін лицензия алу керек болады. 25 рет секіріп, одан ары қарай жаңа сабақтарын алу керек. Сосын ары қарай келіп күнделікті осылай секіріп тұруға болады екен. Оны көре жатармыз енді. Әзірге жетеді. Видеоны көріп тамашалағандарыңыз үшін барлықтарыңызға рахмет. Келесі кездескенше дейміз. Видеомен бөлісіңіздер, достарыңызға таратыңыздар. Барынша каналдың дамуына атсалысыңыздар, достар. Жақсы, сау болыңыздар.